Мешітті көркейту абыройлы іс. Әр үйдің немесе әр ғимараттың абыройы оның иесіне байланысты. Жер бетіндегі мешіттердің иесі Алла Тағала, сондықтан олар Алланың үйлері деп аталады. Олай болса, мұсылман үшін мешіттен мәртебелі мекен жоқ шығар. Мешіт сөзі бас иіп маңдайын жерге тигізіп, сәждеге жығылатын орын деген мағынаны береді. Аллаға құлшылық ететін осындай орындардың бірі Қаскелең қаласындағы Түркістан мешіті. Осы Түркістан мешіті 90-шы жылдары құрылысы басталып, Алланың жәрдемімен сол 90-шы жылдан аяғына құрылысы толық бітіп, іске кірісіп, содан бері бірнеше бізге жақсы жағдайда жұмыс істеген бұл мешітті салған кісілерге Алла разы болсын, өте ыңғайлы қылып жаңағы құлшылық жасауына, дәріс алуына жақсы қылып салған. Бұл мешіт өзі екі қабаттан тұрады. Астыңғы қабатында ерлерге арналған құлшылық орны бар, және дәріс бөлмелері бар, имамның арнайы жеке бөлмесі бар. Одан кейін екінші қабатында әйел жандарына арналған намазхана және кітапханасы бар. Ауласы өте кең, жаңағы жамағаттарға автокөліктерін қоюға ыңғайлы. Одан бір мешіттің жанымызда спорт алаңы бар. Ол жерде шәкірттер, басқа мешіт жамағаттары арасында әртүрлі спорт дәрістер өтіп отырады. Арнайы асханасы бар, дәретханасы бар. Одан бөлек заманауи негізде талаптарға байланысты ғұсылханасы және мәйітханасы да бірге салынған. Мешіт имамы. Мешіт ашылғалы бері мұнда бірнеше имам қызмет еткен. Алғашқы жылдары жағдайдың төмендігінен имамдар тұрақтамағанымен, соңғы 15 жылда кадр мәселесі ретке келтірілді. Мешіттің қазіргі бас имамы Ринат Сейітқалиұлы. Өзі жас та болса бас, шариғи ілім алған бетте өз өмірін имамдық жолға арнаған. Бұдан бұрында еліміздің бірнеше ірі құлшылық үйлерінде қызмет етіп келген Ринат бауырымыздың ендігі күш жігерін осы Түркістан мешітіне арнасам деген ниеті бар екен. Мешітте имамымыз болған ол кезде Қуандық дейтін жігіт болды, бір жақсы оқыған білімді жігіт еді, марқұм қайтыс болып кетті. Сол бірінші имам сол болған. Имамдар ауысады ғой, енді қызметтен имамдар ауысып жатты. Содан 2004 жылы 2005-те қойдым, көктемде Данияр деген имам келді бұл мешітке. Ол келгенде осы жерде өзі үш адам ба, бес уақыт намазға келетін үш адам болды, мен қателеспесем. Сол бір вагон тұратын сыртта, ол жерде мешіттің қарауылы болатын. Сол Данияр келді, бірден жамағатқа жайлап сабақ үйрете бастады. Одан бері бірнеше имам ауысты. Ринат деген имамымыз келген, сол кісіге келіп әйелдерге сабақ ұйымдастыра бастады. Өзімізден бөлек, өзімізде екі қари бар, Құдайға шүкір, мешітімізде. Балаларымызға сабақ жүріп жатыр. Үлкен кісілерге, бәрімізге сабақ жүріп жатыр. Оқиын деген адамға тиегін Алла разы болсын сабақ жүріп жатыр. Соны енді біз өзімізде де не бар, дүние деп мына дүниенің тіршілігімен көбіне осы мүмкіндігімізді беріп жатырмыз. Өкінішті әрине, енді шама келгенше оқуға тырысып жатырмыз. Жамаатың ішінде қалмайтындар да бар. Бізде көп болса 3-4 кісі жұмыс істейміз, бірақ Құдайға шүкір, бүкіл ауыр басшылықты қызметтерді қолынан келгенше, ол бірінші Алланың көмегіменен, екінші осы жамаатымыздың көмегіменен ешама атқарып жатырмыз. Мешіт мекені. Түркістан мешіті Алматы облысының Қаскелең қаласында орналасқан. Қаладағы 9 мешіттің ең көнесі ретінде танылған құлшылық үйі төңіректегі ғимараттардың арасынан айшықталып көрінеді. Жанғозин көшесінің бойынан орын тепкен мешіт құлшылық етем деуші кісілер үшін ыңғайлы орында тұр. Жан жағында полиция, мектеп бар. Әдемі бір мұсылмандарға құлшылық ыңғайлы жерде орналасқан. Мешіттің көршілері бізге халыққа қызмет орталығы жақын, аудандық аурухана жақын, мектеп жақын, бала бақша бар. Одан бөлек жаңағы сот, прокуратура, ахаж бөлімдері жақында орналасқан. Ауласы кең, автотұрағы да ыңғайлы. Барлық Алладан сауап күткен жамағатты, мұсылмандарды осы мешітке құлшылық етуге шақырамыз. Осы мешіт болмай тұрған кезде мен осы жерде тұрғанмын. Осы жерде қой баққанмын, осы мешіт тұрған жерде. Бір ініміз үйленетін болып, сол жылдары бір 40 шақтыдай қой бағып, осы жер бәрі егістік болған. Арпа егетін совет үкіметі кезінде бұл жерде. Содан кейін әйтеуір Алланың қалауымен бір жігіттер осы жерде жерді бөліп, мешітке осы Қаскелеңде сол 90-шы жылдардың басы болатын. Өзі бір теңге ауысып, қиындау кездер болған. Сол кезде осы енді бір фирмалар шығып, жаңағы кәсіпкерлер шыға бастаған кез,
сол кезде осы кәсіпкерлердің бастауымен осы жерде бір 3-4 кәсіпкер бастады. Соның біреуін мен танимын, былай өзім көрген ол кісілерді. Сөйтіп бастады. Сол басталып біраз уақыт тұрып қалды құрылыс. Одан қайттан жанданды. Сол 97-98 жылдары бітті бұл мешіт. Мешіт тарихы. Құлшылық үйінің іргетасы қаланғанына 25 жыл болған. Мешітке деп жер бөлініп, қабырғасы қалана бастаған шақта бөлінген қаражаттың құны төмендеп, құрылыс уақытша тоқтап қалыпты. Осылайша әр кезде табылған қаражат шама шарқынша мешіт құрылысына жұмсалып отырған. Шатыры жабылған соң көп замай демеуші жігіттер табылып, Алла үйі ел игілігіне берілді. Енді бұл мешітіміз сол 2000-ші жылдардан бастап әстен-әстен жұмыс істей бастады. Жағдайлары ол уақыттарда өте мүшкілдеу еді. Талап дәретханаларда тәуір емес, имам тұратын бөлмелерінің өзі мына вагончиктерден болатын. Имамдар да ауысып тұратын. Біреуі келіп, біреуі кетіп, жамағаттың өзі 3-4 адам еді ол кезде. Атап линиясы да мүлдем болмайтын. Сол бара-бара келіп, Аллаға шүкір 2005 жылдан ғой дейін ұмытпасам, соның көктемінде көптеген ремонт жүргізілді мына жерде. Жамағаттың басы бірігіп 98 жылдары мен ораза ұстап бастадым. Осы мешітке келем, тарауық болады. Ол кезде жаңағы жамағат деген бір 10 шақты адам шығар. Тарауыққа келетін жамағат сондай болар. 10 шақты адам болады. Енді бұл мешіт салынғаннан мен біткенше көз алдымда өтті. Сол бір 10 шақты адам болатын. Мен ол кезде намазды білмеймін, діннен хабар жоқ, бірақ келу керек деп жұртпен ілесіп тарауыққа келетінмін. Мешіт жамағаты. Қаскелең көп ұлттар тұратын қала. Орыс, түрік, ұйғыр ағайындар көптеп шоғырланған. Түркістан мешітіне келуші жамағатта көп ұлттан құралған. Өз ара ынтымақта, тату тәтті, бір имамның соңына ілесіп парыз намаздарын өтейді. Мешіт 9 жолдың торабында орналасқандықтан мұндағы жамағаттың қарасы мол. Жалпы мешіттің қызметі өте зор. Жамағатымыз 5 жылдай болды. Жамағатпен араласқанымыз осы жерде имамдармен әр ай сайын шаралар болып жатады. Құдай қаласа бір айдың көлемінде ораза келеді. Оразада да үлкен-үлкен басынан бастап аяғына дейін шарама өтеді. Біздің балаларымыз, кішкене балалардың барлығы осында Құран жарыстары болады. Оның нәтижесін біз қадір түні көреміз кешке жақын. Ол жерде бір ай өткізген сабақтың жарысын өткізеді. Үлкен-үлкен сыйлықтармен жас балаларға. Жалпы мешіт бізге өте қызықты. Мешітке біз күніге 5 уақытта келуге тырысамыз. Мешіт жамағатымен көріпті. Түркістан мешітіне келуші кісілер мұны жақсы түсінеді. Біз барған 5 намазының өзіне 50-ге тарта адам жиналды. Мешіт қызметкерлерінің айтуына қарағанда, ақшам мен құптан намаздарында 2-3 сап болып құлшылық жасайды екен. Тұрғындардың басын біріктіріп, Алла үйіне деген ықыластарын ояту оңай шаруа емес. Бұл ретте Ринат имамның атқарып отырған ерен еңбегін айтпай өтуге болмас. Біздің мешіттің тұрақты бір 35-40 жамағаты бар. Күнделікті таң намазынан, құптан намазына дейін келіп тұрады. Одан бөлек жұмаға міндетті түрде мешітімізге адам толмай кетеді. Мешіттің алдына намаз оқып отырады. Бәрі өзіміздің сол мүфтияттың дәстүрлі ханафи мазхабын ұстанатын ауыз бірліктегі бауырмасының жамағаты. Бұл Қаскелең қаласында әртүрлі ұлт өкілдері көп орналасқандықтан біздің мешітімізде тек қана жергілікті қазақтардан бөлек басқа да ұлт өкілдері бар. Алланың Құрандағы аятындағы негізге сай бір-бірімен өте ынтымақты, тату тәтті шынайы мұсылман бауырмашылықтарының арқасында бұл мешітте үнемі бірлікте жақсылықта іс-шара өтіп тұрады. Жамағаттың бір-біріне деген ілтипаты, бауырмашылықтары өте жақсы деңгейде. Тазалық иманнан. Құлшылық орнына кіріп келген адам мұндағы қызметкерлердің Алла үйіне деген айрықша ықыласын байқайды. Тазалық иманның жартысы деген қағиданы ұстанатын Рыскүл апайды Түркістан мешітінде бәрі таниды. Мешіттегі жұмысын таң алагеуімде бастайтын тазалық қызметкері 5 намазына дейін ақ мінәжат орнын жылтыратып сүртіп шығады. Мешітіміздің бас имам бар, наиб имам бар. Біз ұстаз қызметін атқарамыз иншалла. Оның апайымыз бар қызмет жасайтын. Мешіттің ұжымы 4 кісіден құралады.
Бірақ дегенменен кез келген жамағаттың өзі өздеріне көмекші болып саналады иншалла. Мен өзіміздің қызметке кіретін болсақ, осы 3-4 жыл ішінде негізгі қызметіміз сабақ беру. Сол сабақтың барысында үлкен кісілер де бар, альхамдулилла. Кішкентай балдар да бар. Сол кішкентай балдарды көптеген жаңадан келгендер, алфавиттен бастап, Құранға түсіріп, Құдайға шүкір, 3-4 параларын жаттап, сол жамағатымыздың ішіндегі 1-2 кісінің балдарын бүгінгі Чимкент қаласындағы қарилер медресесіне жібердік, Құдай қаласа сол жерде оқып жатыр. Ал осы мешітіміздің өзінде шыққан балдар болса, олар және қаланың орталық мешітіне барып бірінші орындар алған. Иншалла осындай қызметтер, ол балдар да сырттан келмеген, осы өзіміздің жамағаттың балдары, мешіттің көрші жан-жағына келген өзіміздің жамағатымыздың балдары иншалла. Мешіттегі дәрістер. Түркістан мешітінде ілім алып жүрген тұрақты шәкірттер бар. Олардан бөлек Құран әліпбиін үйренетін тұрғындар қаншама. Діни басқарма тарапынан белгіленген 4 бағыттың ең маңыздысы болып есептелетін шәкірт тәрбиелеу ісіне мұндағы дін мамандары ерекше ықыласпен қарайды. Түркістан мешітіне келгеніме 1 жылдай болып қалды. Ол Нұр-Мүбарак университетін бітіріп, былтыр Рамазан кезінде бірінші тарауыққа келгенбіз. Тарауықты 30 күн бойы жүргізіп, содан бері осы жерде Найип имам деген не алып, содан бері жұмыс жасап жүрміз. Алланың қалауымен осы жұмыстарымызда осы 1 жылдың ішінде байқаған нәрселеріміз көбіне біз сабақ беріп жүрміз. Сабақ Құраннан, тәжвиттен, сирадан болсын, фиқтан беріп жүрміз жалпы. Сол шәкірттердің ішінде мысалы үшін айтатын болсақ, сабаққа деген махаббаттары мысалы үшін қандай бір күшті кісілер де бар, мысалы күшті нелер, шәкірттер де бар. Сол үшін де айтатын сондай әке-шешелері бар, балдарын әкеледі, тапсырады. Балдарын тапсырғанда сол таңертең әкелген кезде әкеледі, тастайды. Келген сол әбетте келген балдар әбетке де бармайды түскі асқа. Әке-шешелері өзі әкеп, өзі тамақтандырып, ары қарата оқыта бер деп сондай әке-шешелері бар. Мешіт қызметкерлері өз арасында сен ұстазсың, сен имамсың деп бөлінбейді. Әліміз деген жамағатқа 3 имамның кез келгені дәріс береді. Осы орайда көмекші имамдардың Құран кәрімді толығымен жаттаған қари мамандар екені көңілге қуаныш ұялатады. Ілім фиқ жағынан, Құран жағынан болсын сондай ілімдерді алып отырмыз. Ол кезде 3-4 адам болса, қазір Аллаға шүкір жамағатымыз көбейіп, осы үлкен шаралар болып отыр. Мына мешіттің ауламызда көрген шығарсыздар, жаңағы ішін, сыртын жөндеу жұмыстары жүріп, содан өзіміздің асханамыз салып, соның бәрі жамағатты салған, жамағаттың бірлігімен. Содан қазір жамағат ұйымдасып осы көп спортқа деген, басқа да іс-шаралар көп жүргізіп жатыр. Соның бәрі жамағатпен болады. Алла бұйырса, осы 32-33 күннің ішінде оразамыз келіп жатыр, қасиетті Рамазан айымыз. Сол айларда да осы жамағаттың бірлігі одан ары арта береді. Себебі ол кезде ауызашар болады, сол кезде әркім таласып тұрып тұра бірінші күндерге жалпы 30 күннің бәрі толы болады иншалла. Бұл мешітте шәкірттер саны өте көп. Ол шәкірттердің ішінде бір пара жаттаған, екі пара жаттаған, бір параны бір отырғанда оқып беретін шәкірттер көп. Жалпы сондай шәкірттерді әке-шешелері ықпал жасап, сондай дәрежеге жетуіне әке-шешесі жалпы сондай үлес қосып жатыр. Жалпы бұл мешітте үлкен кісілер болсын, жастар болсын, көбіне айтатын болсақ, үлкен кісілердің неге Құранға болған, діни сабаққа болған махаббаттары, нелері ықпалы күшті. Қазіргі таңда мешіттеріміз тек ғибадат орны ғана емес, сондай ақ діни, рухани орталықтарға айналып келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям, кім дегім Алланың разылығын қалап, жер бетінде мешіт тұрғызса, Алла тағала оған жәннаттан үй тұрғызады деген. Түркістан мешітінің бой көтеруіне ат салысқан әрбір азамат үшін жәннатта зәулім сарайлар салынуын Алладан тілейміз. Құлшылық орындарының көбеюі еліміздегі тыныштықтың арқасы. Алла тағала қай істе болмасын, ынтымағымыздан айырмасын.